Тараз қаласында облыс әкімінің қатысуымен аппарат кеңесі өтті. Жиында Жамбыл облысының мал қыстату кезеңіне дайындығы, мал шаруашылығындағы мәселелер көтерілді. Жамбыл облысындағы шаруашылықтар алдағы мал қыстату кезеңіне 2 миллион 21 мың тонна пішен, 83,3 мың тонна пішендеме, 390 мың тонна сабан дайындайды. Сонымен қатар өткен жылдан қалған қолда бар мал азығы 250,7 мың тонна пішенді құрайды. Осы бағыттағы жұмыстар жалғасуда. Жетіспейтін құрама жерде жаңа өзіңіз айтқандай азық-түлік корпорациясымен жұмыс істеуіміз керек. Біз жылда сөйтіп жұмыс істейміз. Кебек те алатынбыз сол жақтан арзан бағамен. Бірақ осы жұмыста елді жүру керек, қанатбек тәжірибесі. Қыстың жағдайы енді болжам бойынша қар көп болады деп жатыр. Сондықтан мына жұмысты біз тез арада бітіруіміз керек. Басқосуда баяндама жасаған ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Нұрби Жегітековтің облыс бойынша ағымдағы жылы 218,8 мың гектар алқапқа мал азығы дақылдары орналастырылғандығын ескерсек, оның ішінде 4,1 мың гектары сүрлемдік жүгері, 27,9 мың гектары бір жылдық шөп, 186,8 мың гектары көп жылдық шөп. Бұдан бөлек 353 мың гектар шабындық жер шабуға белгіленген. Нұржан Нұржігітов азаматтардың барлық өтініштері заң аясында сапалы орындалуы керектігін айтып, аудандармен қатар басқармалардың да әлеуметтік желідегі тұрғындармен кері байланысын зерделеуге қатысты нақты міндеттер жүктеді. Наргиза Төреқұлова, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.